8 шағын ауданындағы сыра барына келген қыз бен бала ұрсып қалады. Ашуға берілген екеу бірін-біріне қолына ілінген заттарды лақтыра бастаған. Сөйтіп салдардан бойжеткеннің басы жарақаттанған. Жас жігітте жарақаттанатты. Оқиға басына келген дәрігерлер дауласқан екеуді ауруханаға кететін болып шешті. Назарбеков пен Байтерек көшелері қиылысында әрі жол көлік оқиғасы тіркелді. Мұнда Golf, Mercedes және Opel автокөліктері соқтығысып қалған. Өкінішке орай Golf автокөлігін жүкті әйел жүргізіп келген. Оның жолаушысы да кішкентай бала болған. Екеуі де жарақат алған. Дәрігерлер оларды ауруханаға әкетті. Ал Opel-дің жүргізушісі бізге оқиғаны түсіндіріп берді. Демей тұрған еді, мұны ақтан мұна мер шықты. Деті ол кейкеуіміз, бұламында кей баттамыз бол. Үмітіре, мұнаға ұрттағын, мен стрешін маған шықмаған ұртта. Жоқ, көзім сағы, мұна жерім шишелен кәп жөндет, теріп, неқып алыпта. Бірақ доктор көрінуім керек, бар кетті. Оқиға басында жол көлік апатына шығу тобы келді. Қазір кінәлі жүргізуші анықталуда. Еңбекші полиция бөлімінің ювеналды тобының инспекторлары ойынханаларды аралау кезінде Арыс қаласының тұрғынын ұстады. Жасөспірім ата-анасының қадағалауынсыз түнді жүрген. Енді оның ата-анасы мен ойынхана егесіне әкімшілік шара көрілетін болады. Жасөспірім Арыс ауданының тұрғыны болғандықтан қазір кәмелетке толмағандар бейімдеу орталығына жеткіземіз. Ойынхана әкімшілігіне Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 132-ші бабының көрсетілгенде, яғни жасөспірімді ойынханаға біле тұра жол бергендігі үшін әкімшілік хаттама толтырылады. Арғынбеков көшесінде ВАЗ 21-04 автокөлігі мен Toyota көлігі соқтығысып қалады. Ресейлік көліктің жүргізушісі жарақаттанған. Жүргізушінің әкесі осы күні үйге көлікпен кіру үлкен проблемаға айналды дейді. 5 сағат 6-ларда балам жұмыстан кеткен. Балам Павлов шығып, ұрыла берген кезде өзі машинаға алып кірген мына жаққа. Артынан Toyota Camry келіп соғады да, боковойдан. Сөйтіп жаңағы өзімді ойдан шақырып, сұратындар келіп сізіп, бұл жерде сплошной полосы қолдан мен үлге тұра алмаймын ба қалай? Вообще дұрыс жұмыс істеген жоқ. Бұл жерде мына жерде көріп тұрған куәгерлерді де шақырған жоқ.